Тұлпарлар. Сәлем достар, біз тұлпарлар отбасымыз. Әкем арғымақ, анам саңылақ. Ал мен кішкентай аппақ сүйкімді айпырақпын. Біз көңілді отбасымыз. Бүгін айпырақ өте көңілді. Ол өзінің ата-анасымен бірге әжесінің үйіне ауылға кетіп барады. Айпырақ бүгін бірінші рет пойызға отырды. Темір жолмен жүйткіген вагондар да түтіні будақтап, әлгі вагондарды сүйреп бара жатқан орасан мықты паровоздар да айпыраққа қатты ұнады. Пойыздың ішін айтсаңшы, купе шағын үйге ұқсайды екен. Терезесі, тамақ ішетін үстелі бар. Айпырақтың екінші қабаттағы төсекке мініп жатқысы келеді. Бірақ анасы құлап кетесің деп рұқсат етпеді. Тұлпарлар жолға алып шыққан жемістерін жеп болып, купе ішіндегі төсектерге жайғасып жатты. Айпырақ терезеден даланы тамашалаумен болды. Аспан қандай көкпенбек, бұлттар қандай әдемі. Гүлдер неткен көптен көп, даланың ол сән еді. Даласы бар, тауы бар, орманы бар, бауы бар. Туған жерің сенің бұл, балам менің, соны біл. Асқар таудан асамыз, өзен көлді басамыз, әжемізге барамыз, жақсы бала боламыз. Осы тұста пойыз жүрісін баяулатып, бекетке келіп тоқтады. Бекет маңында балмұздақ сататын дүкен бар екен. Айпырақтың бар ойы сол жақта болып, терезеге жабысып отырғанда, купеге тағы бір жолаушы келіп кірді. Бұл қолында чемоданы бар, өзі боз, құйрық жалы аппақ, кәрі жылқы болатын. Ой, деп бейтанысты енді байқаған айпырақ, кішкентай тұяқтарымен бетін көлегейлеп, бұрышқа тығылды. Бірақ сен анаңның қасына бар, атаға орын бер, деді әкесі. Қараса әкесі екінші қабаттан қолын созып, атаның заттарын орналастыруға көмектесіп жатыр екен. Жоқ, деп бірақ терезенің жанындағы орнынан айрылғысы келмеді. Сендер маған жоғарғы қабаттағы төсекке шығуға рұқсат бермегенсіңдер. Енді мен бұл жерден тұрмаймын. Бірақ үлкенді құрметтеу керек, деп әңгімеге анасы араласты. Ата жоғарғы қабатқа шыға алмайды. Сонда қайда отырады? Сен менің қасыма кел. Анасының бауырына келіп тығылған бірақ, ата неге жоғарыға шыға алмайды? Оның неге шашы аппақ? Деп сұрады анасынан. Кейін түсіндіремін құлыным, деді анасы. Бірақ сол күйі анасының тізесіне басын қойып ұйықтап қалыпты. Оянса, олар әжесінің ауылына жеткен екен. Ауылдағы күндер қызықты өтіп жатты. Бірнеше күннен кейін арғымақ пен саңылақ қалаға қайтатын болды. Жұмыстары бар екен. Әжеңді тыңда, айтқан тілін ал, бұзық болма, деді әкесі қоштасарда. Біз 7 күннен кейін келіп сені алып кетеміз, деді анасы. 7 күн пыраққа тым ұзақ болып көрінді. Ата-анасы кеткен соң, көңілі құлазып, бұрынғыдай асыр салып, шапқылауға да зауқы болмай қалды. Әжесі оған бақшадан түрлі көкөністер теріп берді. Әжесі түскі ұйқыға кеткен шақта, айпырақ ұрланып үйден шықты. Өздері келген пойыз жол бекетін оп-оңай тауып алатынына сенімдеді. Сондағы ойы пойызға мініп қалаға қайтпақ. Бекетке апаратын жолға түскен пырақтың алдынан көбелек ұша жөнелді. Көбелекті қуып ұстай алмады. Есесіне қарақат өскен тоғайға кезікті. Бірінен бірі өткен дәмді қарақаттың ірісін, қарасын, дәмдісін іздеп, пырақ жолдан ұзай берді. Әбден тойған кезінде ұйқысы келіп, маужырай бастады. Бәлкім қалаға бүгін бармай-ақ қоярмын. Одан да әжемнің үйіне қайтып, ұйықтайын деп ойлады. Айпырақ, алайда айналасына қараса, жол көрінбейді. Көбелек мұны еліктіріп, мүлдем басқа жаққа келіп тастапты. Әжесінің үйіне апаратын да, пойыз жол бекетіне апаратын да сол жол еді ғой. Енді қайтпек. Бірақ оңға, одан кейін солға жүгіріп, жолды іздеді. Таппады. Әже, әке, анашым, деп айғайлап жылап жіберді. Қорыққанынан бас ауған жаққа қарай ары-бері шапқылап жүрген пырақ кенет қазылған орға түсіп кетті. Беті жапырақтармен, бұтақтармен жабылып тұрған орды байқамай қалды. Әбден жылап сілесі қатып, орда отырған кезінде қараңғы түсіп кеш болды. Қарақат өскен тоғай жақтан қорқынышты дыбыстар естіле бастады. Бір кезде ордың іші жап-жарық болып кетті. Бұл
қолына фонарь ұстап келіп тұрған Прақтың әжесі еді. Қасында өздері жолда көрген ата бар. Атаның аппақ қудай құйрық жалы шам жарығымен шағылысып, Праққа күмістей болып көрінді. Пырақ, аманбысың құлыным, қанекей, ордан шыға ғой, деді қобалжыған әжесі. Бірақ қалай шығамын? Деп Пырақ алдыңғы екі аяғын көтеріп, жоғарыға ұмсынып қояды. Бірақ мен саған бір құпия айтайын, Деді сол кезде ата. сенің екі қолтығыңның астында кішкентай қанаттар бар. Өзіңнің есейгеніңді түсінген кезде сол қанатты қағып ұша аласың. Есейгенімді қалай білемін? Деді Пырақ жыламсырап. Өзіңнің әрбір әрекетің үшін өзің жауап бере алатын болсаң, есею деген сол. Бүгінгі оқиғаға көбелекті де қарақатты да кінәлама. Әжеңе ескертпей үйден шығып кеттің. Бәрі өзіңнің тәртіп сақтамауыңнан басталды. Ата, сіз бәрін қайдан білесіз? Деп сұрады Пырақ. Атаның аппақ жалы желбіреп бір күліп алды. Балам, сен тұрмақ сенің әкең де менің көз алдымда ер жетті. Мынау әжеңмен 40 жылдан бері көрші тұрып келеміз. Атаң менің досым болатын. Ата балаға сыншы деген. Сендердің не істейтіндеріңді, қайда баратындарыңды білеміз ғой. Қандай ақылды кісі? Деп ойлады Пырақ. Анасының үлкенді құрметтеу керек деген сөзі есіне түсті. Ата, мен таптым, деді Пырақ. Сіздің балаларыңыз, немерелеріңіз мен сияқты көп тәртіпсіздік жасап, соны ойлағаннан шашыңыз ағарған. Оларды іздеп көп жүгіргеннен аяғыңыз ауыратын болған. Сол себепті пойыздың екінші қабатына шыға алмайсыз. Әжесі мен ата қосылып күліп жіберді. Болар, бәрін білет, деді әжесі. Кенет Пырақтың қолтығының асты қозғалып, аяғы жерге тимей, жоғары көтеріліп бара жатқанын сезді. Басын иіп қараса, қанат пайда болыпты. Бұл ғажап сезім еді. Үлкендер, бәрін білесіңдер. Өмір сүргенсіңдер, өте көп. Есейемін мен де, бәрін түсінгенде, қанаттарым алға жетелеп.